павлодарда есірткіні интернет дүкен арқылы сатумен айналысқан қылмыстық топ ұсталды бес адамнан құралған топ 2 бастыз бен облыс орталығында заңсыз бизнестерін жүргізген күдіктілерді ұстау және тінтугезінде кезінде тоғыз келеден аста марихуана сатуға дайындалып буып түйілген есірткі және қылмыстық бизнеске қатысты бар қаражат айналымының жазбалар табылған аталған іске байланысты полиция іс қозғады қылмысы расталса он жылдан 15 жылға дейін бас мүмкін